Сәлеметсіз бе, құрметті оқушылар. Бүгін біздің сіздермен қарайтын тақырыбымыз уақытша ереже. Яғни, бізде, қараңыздар, ең бірінші қазақтың Ресейге қосылуы неден басталды? 1731 жылы кіші жүздің барып Ресейге қосылуынан басталды. Кіші жүздің. Я, одан кейін 1740 жылы барып Орта жүз Ресейге қосылғанын берді. Орта жүз Ресейге қосылғанын берді. Енді бізде бұл кезде кіші жүз және орта жүз өздері Ресейге барып қосылғанын бергеннен кейін Ресей бізді басып алу үшін не істейді? Бізде немен айналысты? Хандық билікті жоюмен айналысты. Яғни 1822 жылы ең бірінші орта жүзде жойды. Кейіннен 1824 жылы кіші жүзде хандық билікті жойды. Сонымен қатар, хандық билікті жойғаннан кейін басқару жүйесінде жалпы өзгерте бастады, иә, хандардың барлығын алып тастады деген сияқты. Бұл жердегі уақытша ережеде негізінен қазақтарды толықтай өздеріне басып алуға, толықтай бағындыруға арналған Ресейдің жоспарларының бірі. Енді уақытша ереженің, яғни реформаның басталуына келейік. Реформа жасау 1865 жылы маусым айында 2-ші Александр патшаның әмірімен Гирс бастаған дала комиссиясына жүктелді. Яғни бұл дала комиссиясы не істейді? Қазақ жерін генерал-губернаторлықтарға бөліп, сол бойынша басқару жүйесін орнықтырады. 1867 жылы шілденің 11 күні Сырдария мен Жетісу облыстарын басқару туралы уақытша ережеге қол қойылды. Яғни осы нәрсе жарлық көрді. 1868 жылы Қазанның 21 күні Торғай, Орал, Ақмола, Семей облыстарын басқару туралы ережені бекіткен екен. Енді бұл кезеңдердегі әкімшілік басқару жүйесіне келетін болсақ, ең төменгі сатысы 5 әкімшілік басқару жүйесінен тұрған, ең төменгі сатысы ауыл, яғни 50-70 шаңырақтан тұратын, кейіннен болыс, 10-12 жадағы ауылдан құралады, болыстан кейін уезд, және де облыс, сонымен қатар генерал, губернаторлықтар болып әкімшілік басқару жүйесі болған. Соның ішінде бізде бөлді 3 генерал, губернаторлыққа. Үшеуге. Енді осыған келейік. Ең бірінші генерал-губернаторлығымыз Түркістан генерал-губернаторлығы. Түркістан генерал-губернаторлығы. Одан кейін Орынбор генерал-губернаторлығы. Содан кейін Батыс Сібір. Бұл Түркістан генерал-губернаторлығының орталығы болған қала Ташкент қаласы. Облыстары Жетісу және де Сырдария, яғни екі облысқа бөліп отырған. Жетісу облысының уездеріне келетін болсақ, Қапал, Верны, Сергиополь, Жаркент, Ыстықкөл және Тоқмақ штат. Ал келесі Сырдария генерал-губернатор, Түркістан генерал-губернаторлығының Сырдария облысының уездеріне келетін болсақ, Қазалы, Перовский, Түркістан, Шымкент, Әулиеата, Ходжент және де Жызақ деп аталады екен. Келесі Орынбор генерал-губернаторлығына келейік. Орынбор генерал-губернаторлығының орталығы болған қала Орынбордың өзі Орал және де Торғай облыстарына бөлінген. Орал облысында Орал уезі бар, Гурьев, Калмыкова жем. Ал Торғай облысының уездеріне келетін болсақ, Елек, Николаев, Ырғыз және де Торғайдың өзінен тұрады екен. Және де Батыс Сібір генерал-губернаторлығының орталығы болған қала Омбы. Екі облысқа бөлінген Ақмола облысы және де Семей облысы. Ақмола облысының уездері Ақмола, Көкшетау, Петропавл, Омбы және де Атбасар. Ал Семей облысының уездері Павлодар, Семей, Қарқаралы және де Өскемен болып бөлінген екен. Яғни осы 1868 жылғы уақытша ереже бойынша қазақ жерін 3 генерал-губернаторлыққа бөліп, жалпы басқару жүйесі құрылған екен. 3 генерал-губернаторлыққа. Осы бойынша қазақтарды басқарып отырды.